Алматыда адам шығыны мен өрт тіркелді. Түрксіб ауданындағы Норильск көшесінде орналасқан жер үйлердің бірінің өртеніп кетуі салдарынан бір әйел қаза болды. Оның жұбайы ауыр халде қаладағы ауруханалардың біріне жеткізілді. Қандай себептермен баспана жанып кеткеніне байланысты әзірге ешқандай ақпарат жоқ. Тек белгілі болғаны алдымен тілсіз жау үйдің бір бөлігін алып, содан кейін қалған жерлерге тараған екен. Мамандардың мәліметінше өрттің ортақ аумағы 200 шаршы метр. Отты ауыздықтауға 6 арнайы техника жұмылдырылған. Алматының тәртіп сақшылары қарақшылық шабуыл және тонаумен айналысқан қылмыскерлерді құрықтады. Нақты айтқанда 5 жас ер адам, олар оңтүстік Қазақстан мен Жамбыл облыстарынан келгендер. Қазіргі таңда тергеу оларға әзірге 3 тонау дерегін тағып отыр. Ұсталғандардың алды 22 жаста, кішісі небәрі 18 жаста болып шықты. Күдіктілер оңтүстік Астанаға ақша табу мақсатымен келгенін айтады. Алайда шаһарда олар уақытша болса да қылмыстық жолмен жүргені белгілі болды. Жетісу аудандық ішкі істер басқармасы криминалды полициясы қызметкерлері бұлармен жасалған қылмыс саны әлдеқайда көбірек болу мүмкіндігін жоққа шығармады. Осыған орай олардың тұлғаларын халықтың назарына ұсынып отыр. Кезекті рет болған өрт тағы бір нысанның толығымен жанып кетуіне әкеп соқтырды. Осы ретте абырой болғанда адам шығынынсыз және жәбірленушісіз. Түнгі үштер шамасында Арық Фентяншанска көшелерінің қиылысындағы жеке тұрғын үйлердің бірі өртеніп кетті. Баспананы 3 отбасы мекен еткен. Күйгеннің иісін сезген олар қолдарына бірнеше газ баллондарын алып, уақытылы үйден шығып үлгерді. Қайғыдан аман қалса да, енді 3 отбасы қақаған қыста үй жайсыз қалдық деп отыр. Өрттің салдары өрт техникалық сараптамадан кейін белгілі болады. Қызыл жалын 60 шаршы метрге жайылған болатын. Сетра маркілі автобус түнгі уақытта Алматының Медеу ауданында жанып кетті. Анықталғандай, аталмыш автобус техникалық ақауларға байланысты соңғы 3 ай көлемінде жарамсыз болып, Карбышев пен 3-ші март көшелерінің қиылысында орналасқан жер үйдің маңайында тұрған екен. Алауды бірінші болып сол автобустың иесі байқаған. Ол бірден дабыл қақты. Өртке қарсы күресушілердің тілсіз жаумен арпалысқан сәтте автобус иесі өзінің болжамдарымен бөлісті. Оның ойынша соңғы кезде автобусты қаңғыбастар паналап жүрген екен. Олар өртке себепші болу әбден ықтимал деп жеткізді ер адам. Қожайынның бұл болжамы міндетті түрде тексеріледі. Сол арада айта кетейік, автобустың аккумуляторы болмаған. Алматы полицейлері қаладағы күйзеліс орталығының біріне барып, оның келушілерімен жүздесті. Күйзеліс орталығына тәртіп сақшылары, дәлірек айтқанда тұрмыстық зорлықтан әйелдерді қорғау бойынша полиция құрылымының қызметкерлері 16 күн зорлықсыз және әйелдерге қарсы зорлыққа бірге нүкте қоя айғатты халықаралық алдын алу шаралары аясында келді. Аталмыш шаралар үстіміздегі жылдың 25 қарашасынан 10 желтоқсанға дейін өткізіледі. Осы орталық отбасында зорлыққа тап болған 32 әйелге пана болды. Үкіметтік емес ұйымның қызметкерлері оларды балаларымен қоса өз қанатына алды. И вот в рамках этой акции сегодня мы пришли именно к вам, чтобы информировать, что такое насилие, какие виды насилия есть, и каким образом мы, органы полиции и все субъекты профилактики принимаем меры, чтобы не было в отношении женщин насилия. Ондағы әйелдердің үлкен бөлігі өз жұбайларының құрбандарын айналғандар. Ал кейбіреулері зорлық-зомбылыққа жылдап төзгендер, сол үшін тіпті құқық қорғау орындарына бірден бір рет шағынба бапты да. Тәжірибе дәлелдеп отырғандай, неғұрлым зорлықты іште сақтасаң, соғұрлым ол қайталана береді, немесе тіпті сорақыланады. 2014 жылдың 10 айы көлемінде Алматы полициясы отбасындағы тұрмыстық зорлық деректері бойынша 800-ден астам адамды жауапкершілікке тартты. Тасымалдау көлігінде сапар кезінде жолаушы қауіпсіздік белдігін міндетті түрде тағынуы керек. Жолаушы мотоциклмен сапар кезінде мото дулығаны ілмектеуі керек. 12 жасқа дейінгі балаларды тасымалдау мына жағдайларда тыйым салынады. Мотоциклдің артқы орындығында, автокөліктің алдыңғы орындығында, егер де балаларға арналған арнайы тұтқыр құрылғы болмаған жағдайда. Дүмпусіз Алматы. Балаларыңды, өзіңді, үйіңді қорға. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 151 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 70-і ізі солмай ашылды. Атап айтқанда, бір адам өлтіру, 2 зорлау, 6 тонау, 99 өзгенің мүлкін ұрлау, 11 бұзақылық,
Қала бойынша 13 жол көлік оқиғасы тіркелді, 15 адам жарақаттанды.